Осы маркетплейсте ақша табудың жолдарын айтып кетейінші. Сіздер бұл маркетплейске тіркеліп, орын алсаңыздар, ешқашан минусқа кетпейсіздер. Біріншіден, оптом завод бағасымен, без посредников товарларды өз бағасына ала аласыз және де ешқандай логистика төлемей. Екіншіден, жаңағы саудагерлер, бизнесмендер өз жұмысын жасай береді. Оптом алып, өз бағасына алып, магазин ашып, магазиндеріне қойып, үстіне баға қосып сатса да болады, традиционный бизнес жасап сатса да болады. Үшіншіден, бұл жерде ссылка арқылы, өзіміздің кабинетіміздегі ссылканы елдерге тарату арқылы да табыс таба аламыз бұл жерден. Яғни кабинетімізде ссылка болады, оны біздер ТикТокқа, Инстаграмға, Телеграмға, любой соцсеттерге қою арқылы, туған туыстарға, таныс тамырларға тарату арқылы да біздер табыс таба аламыз. Олар біздің ссылка арқылы кіріп, товарларды алған сайын біздерге проценті түсіп отырады. Мінекей, өмір бақи осылай табыс таба аламыз. Яғни картасы барлар ғана жеңілдікпен, 30, 40, 50% жеңілдікпен ала алады да. Ал ссылкамен кірген адамдар, олар енді өз бағасын алады. Яғни бұл маркетплейсте өте качественный товарлар. Большие компания, корпорациясы өзі өндіреді. Оның алты заводы бар, екі ғылыми орталығы бар, бір лабораториясы бар. Өздері өнімдерді өздері өндіреді, өздері, мінекей, осындай керемет качественный товарлар шығарады. Сертификаттары бар, флагманский өнімдер. Сондықтан да осы компания жайында, осы жоба жайында толық ақпарат алғыларыңыз келсе, жекеме шығыңыздар, телефон нөмірді қалдырып кетемін астына.